Так, ема. Так, көршілер не істеп жатыр екен? Так. Ух ты, мынау жаңадан көшіп келген көршінің есегі ғой. Так, анау екі көрші не істеп жатыр? Ё-моё, ауызда темекі дейсің ғой. Әңгімені ұрып тұр ғой мынау өсекте, примерно. Кеттік, барып қайтайық тұрсын. Так, ема, так, алмамызды жеп алайық. Қарын деген ашып кетті. Так, көршіге барып қайтайық. Чек. Ей, мына жақта мынау кім? Ема, базар жоқ. Ей, мына үйімдей керемет. Ема. Ей, сен кімсің? Керемет. Ей, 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 ей. Ей, атпа, атпа. Кімсің сен? Ё-моё, фу, ё-моё, сасып жатыр ғой үстің, ё-моё. Ей, көрші, жақындай бері, жақында. Кетті. Жақындай бері, көрші. Ей, сен кімсің? Жарайды. Ема. Жарайды, жарайды. Менің атым Нупбек болады. Я, Нупбек па? Менің атым Окон болады. Мен мынау сары үйде тұрамын. Танысқаныма қуаныштымын. Неғып менің үйімнің қасына үй соғып алғансың? Еба, фу, ёпты. Не төсек мынау, Ей, ема. Мен дейтін Нуптың папасымын. Хей, Нуптың папасы, бәсе. Нуп қайқа кеткен, айтпақшы, Нуп қайқа кеткен? Балаң қаяқта? Нуп қала, Нуп, Нуп қалада мамасының емшегін еміп отыр. Ема, е, не өлді? Қарның ашып кеткен ба? Скелет болып қалыпсың ғой, или анау пресс па? Пресске ұқсамайды, бірақ мә, Ай, тамақ сен дейтін тамақ жеп ал. Прессті көрмейсің бе, да? Алма бар ғой менде мынадай. А, кеттік, е, жүр. Мен мына жақта көршілер. Е, мынау, е, мынау шал есекке мініп отыр ғой. Жүремін дейсіз ба? Болды ма? Е, мынау Қалайсыңдар, есегіңіз ей, қанша бересіз? балалар? Ей, қанша- Ей, жақсы. Есекті қанша бересіз? Ей, чё там Сіз қалайсың, ғой? Окон, ей? Окончательно. Мә саған, ей, Шези, қалайсың, ей? Ей, Шүкір, шүкір, ей, жақсы. чё там, атып жіберейін Чё ба, там, ей, мынау- қалайсың, ей? Е, мынау Нупбек қой, Нупбек, мына Нуп, мен саған айтып жүрдім ғой. Бабай болған анасы. Е, мен саған кеше айтып едім ғой, Хабис біздің болып кеткен ба, немене? Е, тыңдасай, тыңдасай. Біздің ауылда айтып едім ғой өткенде бір нуп бар деп, сол нуптың папасы екен мынау, қара. Ей, танысқаныма қуаныштымын. Атың кім болады? Атым Бекболат болады. Е, Атың е, кім болады деймін. Е, мана. Ей, Е, ата, темекіні тастасайшы, жасың деген қаншаға кетті? Ема, денсаулығыңа күтсек кішкене. Спорт, бұл менің өмірім, спорт. Ойбай, Аха. спорт деп аузына темекі салған қалай кетті? Мә саған, мына есек, есек қараңдаршы. Ё-моё, мына шалдың есегін Е, е, бітіп кетейік е. құрсын. Арба. Е, ух ты, ей, есегіңе жекпейсің бе өзің жеккенше? Е, ауыр ғой шал, денсаулығыңды күтсейші, ема. Ешек қанды, ешек, Ей, қанды ешек қой бұл. Атпен шатысқан. Е, Шези, сенің мотоциклің қаяқта, Шези? Ау. А, ана жақта мен үйімде, айтпақшы, көрші қайда, е? Осы көрініп тұрған жоқ па көрші дейді. Ей, Көрші сол- деген кім, ей, Ема, Окон? а, сен вообще Көрші көршіні танымайды екенсің ғой, ема, жүрсейші, мен саған. А, көрші өзі таныстырады десең. Жүр, барып қайтайын үйіне. Көршілеріңді Мына көрейін, үйіне ше, мен күнде көршілеріңді кірем кім, деп ше. Надоел. Өзі шығады жүр. Көрші! А, звонок да жоқ екен. Батырбай не оны, Ө, Батырбай. көрші! Шықсайшы, Ема, көпек, шықпай ойнай тұр. А, келе жатыр. Көрші, қалайсың? Е, е, атпа жынды. Аш. Ой, ёп. Ема, пышағын алып шықты. Болмайды екен ғой маған. Е, боқтан, боқтан. Е, сен кімсің, ей? Сен қалайсың? Қалайсың? Ой, немене бәле, міне бәле. Ей, менің атым. Аш. Ей, Ей, көрші, көрші, ұрма, ұрма, ұрма. Аш. Менімен төбелеспе. Ойбай. Жарайды, атып қояйын. Жарайды. Мә саған. Барлықтарың не істеп жүрсіңдер, е? Шық, ей, шық. Үйін жағым, көтің қысайын. Жағам, жағам деймін, жағам да. Көрші, Короче, көрші, таныссам көрші. деймін, бірдеңе дейді ғой, танысайшы. Көрші, сен саған жақын подаркам бар. Көршім жоқ менің, а, ешқандай көршім жоқ. Сен де Ей. көршім емессің, темекіңді таста аузыңнан. Мал. А, Ей, кайф. көрші, саған Кайф подаркам болады бар. ғой. Шық үйден, еш, шық, шық. Е, жүр, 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 Көрші, Шези, Окон. кеттік, кеттік, құрсын, е. Давай. Ема. Ей, шық. Е, мына жақта бір здание салынып отыр ғой, е, мына қараңдаршы, е. Мә саған, мына Мынау қараңдар. бомжардың үйі ғой мынау. Ё-моё, мынау чё за үй мынау? Білмеймін ғой мынау, ема, үш этажды екен. Да, ну. Ема, ема, мынау птж ғой. Новый постройка ғой мынау. Ей. Ой, кешір, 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 тиіп кетті. Тиіп кетті, кешір. Ей, ей, қумаңдар, ей, абайлаңдар. Ема, сараңды алып жүрейін. Ей, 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 ана екінші этаждан секірейін деп отыр ғой, секірме, ей, шак. Мә саған, Ей, беле. секірме. Ю, өртеніп отыр ана дейтін. Көтің қысай, бабай. Көрші, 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 көрші. Оу, чё там? Бері кел, мында кел, мында кел, мында кел. Мында кел. Жарайды, қара, о, көрші. Мына үйді өртеп жіберейін ба? Е, өртейін бе, шынында бұл. Бұл дейтін. Бұл кімнің үйі вообще? Заброшенный ғой бұл дейтін, бірақ өртей бер. Так. Ема. Ей, Ана терезесі де сынып қалған ғой, байғұстың. Так, е, көрші мотоцикл мініп алыпты. Е, Шезин, сенің мотоциклің мініп алыпты ғой, көрші. Көршілер көп Көрші, көбейіп кетті. ей, Шезин, брат. Көршің надоел ғой, ұрлықшы ма, немене шеше. Ема, базар жоқ. Так, е, Ойбай. Абайла. Мынау ей, көрші, безабит, міне саған кайф. подарка. А. Көрші, безабит. Жалап жалап қаласың. Так. Мына жерде не бар, ойбай. Сен, ей, ей, көтіңден, ей, мә саған. Е, мынау қуанбай, е, мына Ема, көтіне мына садағını бля біртіндеп анда көтіне тығамын. Ей, не деп тұрсың сен? Мәші көршіге айтамын, ше, көтің жыртады да. Ема, мына заброшенный дом болып қалыпты ғой. Әлі. Соны айтам, ей, Әлі ей, соғылмаған. Окон, Оу. ей, Окон. Е, сен Мына атың үйді атың өртеп жіберейін ба? Е, өртеме шынында. А, ойбай, бе. Е, е, сен атың кім еді? Нуп қой, Нуп, Нуп, атың кім еді? Е, шатасып қалдым. Өзі Атым Нупбек болады менің. Нупбек па? Е, базар жоқ. Е, сен балаң келе ме өзі? Балаң қаяқта? О, балам, А, балам балам шықты әзір екен. келмейді. А, балаң қаяқта деп қояйын. Балаң қаяқтан келгенін айттым ғой айтпақшы. Ё-моё. Так. Ей, Е, мынау ей, сағат новый постройканы өртейміз ба? Мә, саған. Базар жоқ. Е, басамын, мәші. Ей, сен, ей, ей, ей. Ойбай, Ей, ұмытып қалыппын ғой. жалаңаш, ей, ей, жабайы адам. Сен А, не ше, болды? көп құтыра берме, екі сақалын көтіңе тығып жіберем, маған бәрібір. Мә саған. Ей, атпа, ей, атушы ма? Мә. Ей, мен емес қой атып отқан. Саған маған қуады ма? Ойбай, мынау супермен ғой. Осы жүргенде сатылынды. Супермен ғой мен. Мә, ар жақ өртеніп тұр ғой. Ойбай. Ойбай. Е, көрші, Е, мотоцикл. Ой, мынау қоймады ғой тек. Көрші. Мә саған. Е, Мә мына мен саған, көрші. ана көршінің мотоцикл деппін ғой. Ана шалдың несін мініп көрейінші, кеттім мен. Ой, ё-моё, мына мусорларын. Бә, мынбай, ау. Тек ешек қой, тек дешек. Шалдың есегін мініп Қуасың ба? қайтайық. Е, Жарсамыз да. Иха. жүр, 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 жарысамыз, кеттік. Ей, мыналар жарысып жатқанда, ё-моё. Е, дұрыстап сөйлесе, не, міне маңқасын ба, немене ше. Е, е, есекті өлтірме шынында. Ё-моё, мынау есекті өртеп отыр ғой. Жынысың ба, Өлтірме, Нұрбек, харам. қуасың ба, Ешек. ема. Е, мына жақта Ей, ше. жарайды, жарайды, Е, мына- жарайды. Мына жақтағы бір Мә, бір көрші бар еді кеше, алмадым. че-то үйінде жоқ қой бүгін. Ема, базар жоқ. Ей, ол, ей, ол Сен- қалай қойғаны? А, сен досың ғой айтпақшы. Құлатамын деп. А, е, машинасы Иә. бұзылып қалды ғой кеше дейтін. Ема, базар жоқ енді. Ей, Так. адам. Ема, жаңа жыл келе жатыр, ә, ема, қыс келе жатыр, мына жақтың бәрі енді қыс болатын шығар, енді қар жауып кететін шығар. Ема, Қар жауғанда қалай жасаймыз? Ну, ну. Жарайды, жарайды, Харам, сен өзің оны білемін, сұраған сен өзің. Е, жаңа ешек қаяққа кетті, ешек? Ешек қаяқта кетті анау? Ай, көрші, көрші, бері кел, бері кел. Ой, сен әдетің жаман осындайлар. Жарайды. Мә. Костерге келіп көтіміз өлтай. Ей, Темекін тұтатып алайық, тұтыл. ей, осы е, шал, сен түсінбедім ше, анау арбаңды ешекпен арбаласаң болмай ма? Өзің арбалайды да жүресің. Хақ. Ешегім тек дедім ғой, білмейсің ба? Ойбай! Ой, Ойбай! елки. Ей, че там, не отыр өзі? Ей, Мә саған. Ей, шеше. ей, е, все, онда мен қайттым үйіме, че там. Ей, Жабалды. құр. Давайте, көршілер. Қайда, бала, қайда. Жаба аузыңды, сені жабайы адам, әкеңнің аузы. Шақал, шақал бас. Ал ешекпен келді ғой. Так, все онда. Так, мен үйіме барайындашы. Ах, давайте. Көрші, сау бол. Давай, давай. Бірге боламыз. Кетейінші. Топ.